Ассалам алейкум, қалайсыздар YouTube канал көрермендері? Бүгін миллион теңгеге дейінгі арзан және сапалы көлікті айтатын боламын. Видео басталмас бұрын лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Алдарыңызда ВАЗ Лада 2115 автокөлігі, 2006 жылғы көлік, бағасы 1 миллион теңге. Жүріп тұрған көлік, ешқандай ақша салудың қажеті жоқ, состояниесі жақсы. Бұны ай сайын 31 мың теңгеден құйып, 3 жылға кредит арқылы алсаңыздар болады. Шымкент қаласында тұр, механика, қозғалтқыш көлемі 1,6, бензин, салондар жақсы. Ешқандай ақша салудың қажеті жоқ, мініп жүрген көлігі. Моторы май жемейді, салығы төленген, Қазақстан нөмірі. Екінші автокөлігіміз Golf, 1992 жылғы Golf, Шымкент қаласында тұр. Бағасы 1 миллион теңге. Иесінің айтуы бойынша келісім бар деп айтып жатыр. Қозғалтқыш көлемі 1,8, бензин, состояниесі жақсы, іші люк. Өзі жақсы күтіммен айдап жүрген машинасы. Шымкент қаласында тұр, түсі көк металлик. Салықтары төленген, состояниесі жақсы. Өзіңіз үшін сәндеп алсаңыз болады. Қазақстан нөмірі. Бағасы миллион теңге, келісім бар деп айтып жатыр. Астына қалдырған нөмір арқылы байланысып сұрасаңыздар болады. Кейінгі автокөлігіміз Opel Vectra 1990 жылғы, бағасы 700 мың теңге. Шымкент қаласында тұр, Қазақстан нөмірі, қозғалтқыш көлемі 1,6, бензин, механика. Салығы төленген, моторы май жемейді, состояниесі жақсы, жағдай жақсы, жүріп тұрған көлік, түсі көк металлик. Телефон нөмірі 8 702 445 50 45. Состояниесі жақсы, фарлары жақсы. Және де 4 баллоны бар, қыстық. Салоны жақсы, аудио, видео, USB барлығы жұмыс істеп тұр. Көріп отырғандай. Және де кімге қанша теңгелік көлік керек, комментарийға қалдырып кетсін. Мен ол көліктердің сапалы және арзан түрлерін видеоға шығаратын боламын. Келесі көлік, бұл да Vectra Opel 1990 жылғы. Қазақстан нөмірі, бағасы 700 мың теңге, қорабы механик, түсі вишня, 1992 жылғы Opel. Состояниесі жақсы, жүріп тұрған машина, күнделікті қалада жүрген машина. Бұл машина Шымкент қаласында, салығы төленген, объем 1,6. Бензин, іші жақсы, салон жақсы. Телефон нөмірі 8 708 927 40 06. Кейінгі машинамыз Volkswagen. Состояниесі жақсы. Бұл машина Volkswagen Vento 1992 жылғы, Алматы қаласында тұр, состояниесі жақсы, фарлары барлығы жайында, ешқандай салығы жоқ, салығы төленген, Қазақстан нөмірде, бағасы 800 мың теңге, келісім бар деп айтып жатыр, состояниесі жақсы. Жақсы қаралған, күтіммен айдалған машина. Техникалық байқаудан өткен. Іші люк, аудио, MP3, USB барлығы істейді. Машина Талғар қаласында тұр. Срочно ақша керек деп жатыр иесі. Астына нөмір қалдырам, сол нөмір арқылы байланысып көрсеңіздер болады. Қозғалтқыш көлемі 2, бензин, механика. Келесі машинамыз Mercedes-Benz S 180. Бағасы 850 мың теңге. Келісім бар. 1993 жылғы Алматы қаласында тұр. Қозғалтқыш көлемі 1,8. Қорабы механика. Түсі күрең, металлик, вишня свет. Техникалық байқаудан өткен. Жылытқышы істейді. Фарлары барлығы жайында. Тұманға қарсы фарлары бар. Бұлай жақсы күтіммен айдалған машина, жүріп тұрған Mercedes-Benz, ешқандай ақша салудың қажеті жоқ. Байланыс телефон 8 707 661 50 25. Сырты әдемі, жылтыр, іші де жақсы. Коробкасы май жемейді, барлығы жайында. Коробка, салон барлығы жақсы, ешқандай влажный жоқ, қажет етпейді. Келесі машинамыз Audi 100. 1992 жылғы, бағасы 950 мың теңге деп айтып жатыр. Келісім бар. Алматы қаласында тұр. Қозғалтқыш көлемі 2,3. Коробка механика. Қазақстан нөмірдегі машина. Мотор май жемейді. Коробка, ходовкасы, салоны барлығы жақсы. Ешқандай ақша қажет етпейді. Және өзінің 4 зимний дөңгелегі бар. Бұл Audиді өзіңіз үшін сәндеп алсаңыз болады. WhatsApp нөмірге жазсаңыздар 8 771 561 88 88. Іші жақсы, күтіммен айдалған, салон жақсы, көріп отырғандай. Жүріп тұрған машина, қалаға барып келіп, жақсы, состояниесі жақсы. Бағасы 950 мың теңге. Кейінгі машина Volkswagen Универсал. Жағдай жақсы, көріп тұрғандарыңыздай. Passat 1990 жылғы, бағасы 850 мың теңге, Шымкент қаласында тұр. Универсальный, механика, қозғалтқыш көлемі 1,8, бензинмен жүреді. Іші жақсы, күтімі жақсы. Күтімі дегенді өздеріңіз келіп айдап көресіздер. Бұлайша состояниесі барлығы жақсы, жүріп тұрған көлік, ешқандай ақша қажет етпейді, моторы май жемейді, барлығы жақсы. Техникалық байқаудан өткен, Қазақстан нөмірі. BMW 1991 жылғы, бағасы 1 миллион теңге, келісім бар. BMW 520 маркасы, Шымкент қаласында, қозғалтқыш көлемі 2, бензин, түсі күрең, металлик. Срочно ақша керек болып сатылып жатыр дейді. Состояниесі жақсы. Ешқандай ақау жоқ. Жақсы күтіммен айдалған машина. Состояниесі жақсы, іші жақсы, іші кожаный. Ешқандай ақша талап етпейді. Бағасы 1 миллион теңге, келісім бар деп айтып жатыр. Мына нөмір қалдырамын, сол нөмірге хабарласып көресіздер. Состояниесі жақсы машина. Және де кім қандай машина, кімге қандай машина керек, соны комментарийға жазсаңыздар, мен сіздерге сапалы, жақсы жүріп тұрған әдемі машиналарды видеосын шығаратын боламын.